Бекзат Саттарханов кім? Осындай атаумен балаларға арналған кітап жарық көрді. Мұнда таңқты боксшы Сидней Олимпиадасының чемпионы Бекзат Саттархановтың өмір жолы баяндалған. Кітапта былғары қолғап шеберінің бокстағы жеткен жетістігі, еңбекқорлығы суреттелген. Кітап авторы Азамат Әбілқайыр жастар арасында отаншылдықты насихаттап, елдің рухын көтеруді мақсат тұттым дейді. Кітаптың таныстырылымына Бекзаттың анасы Сұлугүл Саттарханова арнайы келді. Бекзаттың кішкентай күнінен бастап ол қалай спортқа келді, қалай өмір сүрді, спорттағы өмірлері қандай болды, не ішу керек, не істемеу керек, не істеу керек, сондай тәлім, тәрбие тәртіптерінің бәрі дәріптелген. Мен ойлаймын, бұл балаларға өте керемет дүние болып шыққан кітап сияқты. Өзіме қатты ұнады. Бұл кітапта құнды алатын нәрсе, ол әр баланы өзінің ісіне деген махаббатын арттыру, ол ата-ананың жауапкершілігінде дегендей. Және бұл біз тек боксшыларға, тек спортшыларға ғана емес, бапкерлерге де, басқа саланың өкілдеріне де, ата-аналарға да, ұстаздарға да жалпы бір жақсылық жасағысы келетін, бір арманына жеткісі келетін, осы өмірге бір ізгілік алып келгісі келетін әрбір адамға оқысын деген мақсатпен жазылды.